Ассалаумағалейкум баршаңызға! Қалайсыздар, қалай жағдайларыңыз? Мынау менің блогтарымның тоқтап қалған себебі осыдан 3 күн бұрын, 3 күн емес, кеше емес, арғы күні бір айғырға мінемін деп, ол айғырдан құлап, Аллахтың қалауымен енді мына предплечье дейді ғой, бұғанамды сындырып алдым қолымның. Соған байланысты қазір гипстемін. Сол себептен де алдарыңызға шығып, бір мән жай түсіндіріп өтейін деген жөнім бар. Мынау дұрыс тамақтануды ары қарай жалғастырып жатырмын. Алла бұйыртып, мынау гипсті шешсем, сол кезде несімен, жаңағы жетістігіммен бөлісе беретін боламын. Менің каналыма тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар. Жақында осы, Алла бұйыртса, мынау гипсімді шешкеннен кейін жақынсы жаңа жобалар басталады. Сообществомды көрсеңіздер, «Адасқан тағдыр» деген жаңадан осы 1-2 күн бұрын шыққан кино бар, соны көрсеңіздер болады. Жалпы сол.